Жоқ, е, адамдар далада темекіні 2 икспен шегіп жатыр. Е, Страшно. Иә. Е, жел, жаңбыр, в общем, бір орында ұзақ уақыт тұрам. Ай, жігіттер, осы АЭС Иә. Астанаға салына ма екен, ей? Ей, Астана үш әріп нәрселерді сала алмайды. Иә. Бұл АЭС-тен салғаннан кейін біздің Таразға салу керек та оны, ә? Зор қылып та. Ей, зиян емес пе ол Таразға? Ей, оны сен пайдасын ойла сен. Біздің тараздарға дым қиындық жоқ. Біздікілерге биік стеклянный қылып салып берсең болды. Иә, айналасынан сосын өздері ашып ала береді. АЭС суши, АЭС баня, АЭС СТО, АЭС ПС 5 деп ше кәдімгідей. Ей. О, сосын анау подвалына ателье ашамыз, шалбар қысқартатын ше. Ей, аналарды негізі АЭС-сіз ақ аша беруге болады ғой. Ей, болмайды. Бізде Таразда жаңа жұмыс орындарын көбейту керек. Әйтпесе біздің жұмыстарды білесің ғой. Шырақшы, музейде гид, ана кесенеде сторож. Байқаңдар, АЭС-терің не тауып, бүкіл қала кесене болып кетпесін.